Елдегі төтенше жағдай мен карантин кезінде 1 сәуірден бастап коммуналды қызметтердің тарифтері мен барлық салалар бойынша орта есеппен 10%-ке төмендеді. Ақмыл облысының басшылығымен бірлесіп табиғи монополияларды реттеу департаменті төтенше жағдай кезінде тарифтерді төмендету бойынша жұмыс атқаруда. Мәселен, Ақмыл облысында 10%-ке арзандату белгіленген. Көкшетау қаласында Көкшетау жылу тарифті 1900-ден 1700-ге төмендетті. Сумен қамтамасыз ету мекемесінде төлем бұрын 70 теңге 55 тиын болса, қазір 63 теңге 5 тиын. Сондай-ақ жауапты мекемелерге төтенше жағдай кезінде тұтынушылардың қарыздары үшін коммуналдық қызметті ажыратпау туралы хат та жіберілді. Төтенше жағдай кезінде Көкшетау қаласы бойынша тарифтер айтарлықтай төмендетілді. Сәйкесінше тұрғындардың коммуналдық қызмет түрлеріне қарызы болса, ажыратуға тыйым салынады. Көкшетау энергия орталығы серіктестігі өз абоненттері үшін электрмен жабдықтау қызметіне тариф құнын 1 киловайт үшін 14.06 теңгеден 12.55 теңгеге дейін төмендетті. Толық сараланған тарифтің барлық 3 теңгеге бойынша біздің ресми сайтта таныса аласыздар. Сонымен бірге көкшетаулықтардан осы ауыр уақытта тұрмыстық қолайсыздық тудырмау мақсатында пайдаланған электр энергиясы үшін уақытылы төлем жасап, жауапкершілік көрсетулерін сұраймыз. Осындай шаралардың арқасында қазақстандықтар бір ай ішінде коммуналдық қызметтерді төлеу кезінде шамамен 950 миллион теңгені үнемдейді. Балауса Жақсыбай, Зарина Дүйсекеева, Василий Вережников, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.